Алматы облысы орталығында көгалдандыру жұмыстары басталды. Гүл отырғызу жұмыстарына жергілікті бюджеттен 35 миллион теңге қаржы бөлінген. Аталмыш бағыттағы шаралар қалай жүзеге асып жатқан Ақбота Оралғыз біліп қайтты. Қазірдің өзінде шахарда төрт түрлі 900 мың гүл егілген. Қалалық түкш бөлімі басшысының айтуынша олардың барлығы бір жылдық гүлдер. Ал өсімдіктерді жаз бойы күтіп баптау міндеті әзірге Урбан компаниясына жүктеліп отыр. Жуырда жасыл желекті суаруға ниетті мердігер мекемелер арасындағы конкурс аяқталып, гүлдер мен көшеттерге қарау жұмысы басқа компанияның еншісіне өтеді. Подрядчик, который сажает, они также и поливают. Қазіргі таңда суару жұмыстарын гүлдерді еккен компания өкілдері жүргізіп жатыр. Түптерді отырғызу мамыр айының ортасына дейін жалғасады. Түгел егіп болғаннан кейін бұл жұмыс конкурсты жеңіп алған мердігерлерге жүктеледі. Қазірдің өзінде қаланың кіреберісі айналмалы жолмен Қонаев көшесінің бойына мыңға жуық гүл отырғызылды. Облыс орталығында көшет отырғызу жұмыстары да қарқын алып келеді. Оған 15 миллион теңге көлемінде қаржы бөлініпті. Бұл жұмыстар қазан-қараша айларында бастау алып, қазір жалғасын тауып келеді. Мамандардың сөзінше, жыл соңына дейін 14 мың ағаш егу жоспарда. В этом году планируется 14 тысяч хвойных деревьев. Ағаш отырғызу маусымының соңына дейін қала бойынша 14 мың түп көшет егуді жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда оның 7 мыңы отырғызылды. Қатарында қылқан жапырақты ағаштар мен теректер көп. Алдағы уақытта бұл жұмыстар жалғасын табады. Жауапты мамандардың айтуынша қаланың арнайы және гүлмен көшет отырғызу мүмкіндігі бар жерлер тегіс көгалдандырылмақ. Ақбота Оралғызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.